Асеке. Асеке, қысылып тұрмын, туалетке кіре ғой. Мынау, бля, мынау ашпай кетті мынау. Алло. Е, қатын, ашсай, е. Ашсай домофонды, келіп тұрмын ғой. А? Ей, басып тұрмын ғой мені. Ой, Асеке. Ой, Асеке. Теперь давай танцуй. О, Ғабит, қалайсың, брат? Е, қалайсың? Жақсы ма? Мен саған бір нәрсе айтайын деп едім. Не айтасың? Сен қызыңдікі тесік конкретно ше. Қалай? Кәдімгідей тесік. Қумашы, жынды ма, тесігі ме? Е, алдында көрдім деймін өз көзіммен. Тесік дәу. Дәу болғанда примерно мынандай ғой. Еще үлбіреп кеткен. Серьезно? Иә. Қумашы, жынды ма? Ей, Е, қума, жынды. сенбейді, еще екі қолым кіріп кетті ғой, саған білесің ба? Прям мынау, мынау екі қолым кіріп кетті. Қай жері тесік? Ей, мынау әкеш, мынау аяғым мына жері тесік, брат. Ой, осы баяғыдан тесік қой. Кірмей қалама деп қорқамын, кірмей қалама деп қорқам, кірмей қалама деп қорқамын, кірмей қалам. Сенің мөлдір көздерің еркелеткен. Қимай тұр бір біріне үйлендіреміз ба? Ұятсыздан. Ғашық болып қалдық, ғашық. Құлшағын кеңейтіп жіберді. Не шабайын? Жылы жұмсақтау. Не шапсам болады, не шабайын? Мен жылы жұмсақ көрпеден басқа не шабамын? Ой, енді мен ауырып жатырмын ғой, білмеймін ғой, өзің ойлансаңшы. Ойланшы, басыңды істетсей. Ойбай, бір жылы жұмсақтау бір. Қазір, қазір жата тұр, қазір. Қалайсың, жаным? Нашар, нашар. Әлі дірілдеп жатыр ма денең? Қалтырап жатыр ма? Қазір, қазір, қазір жаным. Мынау қалай? Көрші мынаны. Қалай? Ойбай, мынаның жылысына. Жылы ма? Жұмсақ. Жұмсақ, иә. Таза ау деймін. Таза норка ғой, таза норка. Маңдайың ыссы, қызуы басылды ма? Жоқ, әлі басылған жоқ па? жоқ. Қазір, қазір басылады, жаным. Қазір басылады. Ана, ана, ана. Енді ше? Ойбай, салқын-ай. Бұл не? Итальянский етік қой. Итальянский. Ой, ойбай. Көзім бірден ашылды ғой. Қымбат дәрілер ғой. Жаным, abi, Инстаграм паролін өзгертіп тастайсың сен, айтшы. Е, айттық қой бір-бірімізді өзгертпейміз, айтмай. Нервім ойнап жатыр ғой, темекі мақты менің. Мына сұм қой, мына темекі. Нервімді ойнаттың вообще бар ғой. Е, брат, жаман нерв болып тұрмын темекіңнен бе? Мен де нерв болып тұрмын, темекіңнен бар ма? Е, шығып кете салайын да былай. Е, шықпайсың, болмайды. Е, нервім ойнап, темекі бар ма? Е, менің де нервім ойнап жатыр. Бар темекі. Әке, шегіп ал. Рауан, тақтаға шық. Шықпаймын, апай. Шық дедім саған. Шықпаймын, апай. Жынды ма, шық дедім саған. Шықпаймын, апай, оқыған жоқпын мен. Оқысаң да, оқымасаң да, шық дедім саған. Шықпаймын. Апай, жаман нерв болып кетіпсіз ғой. Азамат, Ау, апай. темекіні берші. Ей, ұялмай алдындағын жеп отырсай. Ей, жей бер. Ей, жесей. Короче, кеше үйге түнде бір өзім қайтып бара жатсам, алдымнан бір гопниктер шығады. Біреуін алып, ц, екінші алып, ц. Негізі балдарды көп ұра бермеймін. Ойнадым, ойнадым. Сөйтіп кеше барғанбыз, балдармен ше неше түрлі нәрселер болды да, ол қыздардың ертіп алған ғой, әрқайсысы машиналармен жыртылып жүр да, мысалға. Сен ондай нәрсе маңызды емес та, мысалға да, сен сол үшін да маған. Ұйқым келіп жатыр ше. Ойлап, ойлашы, кеше менің мамам күшті пальто алды, прикинь, кеше жігіттермен бірге жүрген, ана Машамен жүрген, Розамен бірге. Ойла, дем жетіспей кетті. В общем, 15 жасар тұрмысқа шығып кеткен ғой, ойлашы, прикинь. Нурик. Құлағыңды жапшы. Иіскеші ал. Көзің жеші. Көзіңді жапшы. Жесең. Қанша? Қой, оны жолдама. Улетаю, я не могу. По пути ала кетші. Конечно, сені жақсы көремін, басқадан жақсы көремін ғой, қатырасың, иә? Сол, не істеп жатырсың? Ау, айбай, Жан. А, Жан, саған қазір кішкене звондасам бола ма? Жан, мен жақсы көрсең, Ту, өшірмеші. жарайды, жарайды. Ай, жарайды, ой, а, алло, а, естілмей жатыр, а, естілмей жатыр ғой, естіл. Между нами махаббат. Өй, ой, мына бір аяқ қолы балғадай қыз екен, ей. Келін болады ау сірә. Немереммен таныстырсам қалай болады екен, ей? Ой, әкеңнің. Қой, не болса да қасына барайын. Айналайын, шырағым, басың бос па? Иә, ата, басым бос. Менің ана бір жақсы бір немерем бар еді. Ай, соған күйеуге шығасың ба? Ой, ата, шығуын шығамыз ғой, бірақ бірден айтып қояйын, біз бөлек тұрамыз. А, шырағым, мен бір шаруаларға шығып тұрайын. Run.